Еуропалық одақ Ресейдің шикізат пен металдан кейінгі ең ірі секторы бағалы тастарынан да бас тартпақ. Енді алмас импорты тоқтайды. Бұл мәселе былтырғы жылы көктемнен талқыланып келеді, алайда оған бір қатар мемлекет қарсы шыққан. Қазіргі жағдай қалай, менің жасанды кибер әріптесім Айсана бүгін осы тақырып төңірегінде сөз қозғамақ. Сөз кезегі өзіңізде. Айсана. Рахмет, студия. Ресейдің бағалы тастарынан бас тарту бір жыл бойы сөз жүзінде айтылғанымен биыл іске аспақ. Бұл жөнінде Хиросимадағы G7 саммитінің алдындағы баспасөз конференциясында Еурокеңестің төрағасы Шарль Мишель мәлімдеді. Бұған дейін Ұлыбритания премьері де ресейлік бағалы тастар, мыс, алюминий және никельден бас тартатынын хабарлаған болатын. Алдыңғы санкциялық пакеттерде бағалы тастар өндіретін саламен байланысты үзуге Бельгия қарсы шыққан. Себебі, ол әлемді гауһар тастардың орталығы Антверпен қаласындағы саудаға нұқсан келтіреді деп алаңдаған. Есесіне, егер Еуропа алмаса, сол бағалы тастар басқа елдерге экспортталады деген. Economic Times басылымы G7 мен Еуроодақ алрылса,ның салмағы бір караттан асатын алмаздарына санкция салуы мүмкін деп жазды. Ал Үндістан билігі бұл шара қабылдалған жағдайда елдегі гауһартас өңдеуші кәсіпорындардағы 100 мыңдаған адам жұмыссыз қалады деп мәлімдеді. Ресейдің сыртқы істер министрлігі бұл шара заңға қайшы десе, Владимир Путин мұны ессізді, әрі таразыға салынбаған шешім деп қабылдады. Кремль болса, Ресейге қарсы кез келген шектеу әлем экономикасына кері әсер ететінін қайталап айтты. Студия, менің айтпағым осы болды.